Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Нұргүл, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын, дәмі керемет болып шығатын картоп қосылған чебуреки дайындайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, бірге жасап көрсеңіздер болады. Құрамы өте қолжетімді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ең әуелі 1 кесе ыстық суымызға тұз және сұйық майымызды қосып, тұзы ерігенше араластырып аламыз да, сонан соң алдын ала електен өткізіп, дайындап қойған ұнымыздың үстіне құйып, су ыстық болғандықтан бірінші қасықпен араластырып аламыз да, сонан соң қолымыздың көмегімен қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ та емес, тым қатты да емес, орташа болып шығады. Сонан соң қамырымызды пакетке салып, демалдыруға 5-10 минутқа қойып қоямыз. Мен чебуректерді картоптан жасадым. Картопты алдын ала тұзды суда қайнатып дайындап алдым. Сонан соң картоп езгішпен езіп, үстіне татымына қарай қара бұрыш, қызыл бұрыш қостым. Тұзды суға қайнатқандықтан мен тұз қосқан жоқпын. Және бір пиязды майға қуырып, үстінен қосып жібердім. Барлығын жақсылап біркелкі болғанша жақсылап араластырып дайындап қоямыз. Толық құрамды описание бөліміне жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасап көрсеңіздер болады. Ал енді демалып дайын болып тұрған қамырымызды бірдей етіп бөліктерге бөлетін боламыз. Менің чебуректерім көлемі орташа болып шықты, тым үлкен етіп жасаған жоқпын. Осы құраммен 22 дана чебуреки шықты. Барлығын осылай дөңгелетіп дайындап аламыз. Барлық қамырды дөңгелетіп дайындап алған соң бетін жауып қойып, шетінен чебуректерімізді жасай береміз. Қамырымызды жаю үшін мен ұн қолдандым. Қамырымызды дөп-дөңгелек жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Шамамен бір ас қасықтай картопымызды салып, жақсылап үстін басып шығамыз. Себебі мұқият болыңыздар, себебі майға түскен соң чебурекилеріміз ашылып кетпеу үшін жақсылап үстін басып шығыңыздар. Сәндік үшін осылай көкөніс тазалайтын құралдың көмегімен ирек сызықтар жасап шықтым. Сіздер де осылай жасасаңыздар болады, немесе шанышқының көмегімен де басып шықсаңыздар болады. Барлық чебуректерімізді жасап болған соң қызып тұрған майда пісіретін боламыз. Тым қатты отта емес, орташа отта пісіріңіздер, себебі отымыз қатты болса, чебуректеріміз тез пісіп, қамырымыз шикі болып қалуы мүмкін. Сондықтан орташа отта екі бетін кезек-кезек ауыстыра отырып, қызарғанша пісіріп дайындаймыз. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта түрлі пайдалы, дәмді, оңай рецепттерден бөлісетін боламын. Келесі бетіне ауыстырамыз. Дәл осылай екі беті қызарғанша кезек-кезек ауыстыра отырып, майға пісіріп аламыз. Сол кезде чебурекилеріміздің қамыры толықтай пісіп шығады.
Екі беті қып-қызыл болып, қызарып піскен кезде чебурекилерімізді алып, дастарханға ұсынсаңыздар болады. Барлық чебурекилерімізді дәл осылай пісіріп аламыз. Міне біздің чебурекилеріміз дайын болды. Оны ыстықтай кез келген өздеріңіз ұнататын соуспен, кетчуппен ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады, қытырлақ болып. Міндетті түрде осы рецептпен жасап, балаларыңызды қуантсаңыздар болады. Достар, егер видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды да ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін тамашалағандарыңызға рахмет. Ас болсын!